сәлем оқушылар бүгін сіздермен қарастыратын тақырып геометриялық оптика оптика ол жарық құбылыстарын зерттейтін физиканың бөлімі сондықтан да ең алдымен жарық дегеніміз не сол сұраққа жауап берейік яғни жарықтың әрі бөлшектік әрі толқындық қасиеті бар бұл жарықтың корпускулалық толқындық теориясы деп аталады яғни егер де біз жарықты бөлшек ретінде қарастыратын болсақ онда бөлшек ретінде қарастыратын оптиканы біз геометриялық оптика деп айтамыз ал егер де жарықты толқын ретінде қарастыратын болсақ толқын ретінде қарастыратын оптиканы толқындық оптика деп айтамыз жарықты әрі толқындық әрі бөлшек ретінде қарастыратын оптика ол кванттық оптика деп аталады яғни жарықтың екі түрлі қасиеті бар әрі бөлшек әрі толқын егерде біз жарықты бөлшек ретінде қарастыратын болсақ яғни квант ретінде яғни кванттық теория бойынша жарық дегеніміз жарқыраған денелерден шығатын жарық ағындары корпус яғни жарық корпускулалық теория бойынша жарқыраған денелерден шығатын жарық ағындары корпускулала болып табылады ал толқындық теория бойынша жарық дегеніміз электромагнит толқындар болып табылады ал енді кванттық теория бойынша жарық дегеніміз әр қайсысы электромагниттік толқынның бөлігі болып табылатын бөлшектер кванттар ағыны болып табылады яғни yani жарықтың әрі бөлшектік әрі толқындық қасиеті бар бөлшек ретінде қарастыратын болсақ онда жарық дегеніміз яғни yani корпускулалық теория бойынша жарық жарқыраған денелерден шығатын корпускулалар ал енді толқындық теория бойынша жарық бұл электромагнит толқын ал кванттық теория бойынша жарықтың әрі толқындық әрі бөлшек ретінде қарастыратын болсақ онда кванттық теория болып табылады кванттық теория бойынша жарық дегеніміз электромагнит толқынның бөлігі болып табылатын бөлшектер кванттар ағыны ал енді сонымен жарық дегеніміз бұл жиілігі жеті бүтін оннан бес көбейтілген онның он төрт дәрежесі герцпен төрт көбейтілген он төрт дәрежесі герц аралығында болатын адамда көру сезімін пайда ететін электромагнит толқындар болып табылады яғни жарық бұл жеті бүтін оннан бес көбейтілген онның он төрт дәрежесі мен төрт көбейтілген он төрт болады ал толқын ұзындығы жуықтап алғанда төрт жүз нанометр мен жеті нанометр аралығында болатын электромагнит толқындарды біз жарық деп айтамыз ал енді жарық көздері дегеніміз ол жарық шығаратын денелер яғни жарық шығаратын денелерді біз жарық көздері деп айтамыз жарық көздері еке бөлінеді табиғи жарық көздері бар және жасанды жарық көздері бар мысалы бізде көріп тұрған бірінші және мына екінші суреттегі ол табиғи жарық көздері яғни күннен келетін жарық немесе өздігінен жарық шығаратын жәндіктерді біз табиғи жарық көздеріне жатқызамыз ал енді мысалы мынау үшінші және төртінші суреттегі суреттерге қарайтын болсақ бұл жасанды жарық көздері болып табылады яғни мынау шам немесе волфрамнан ә, жасалған лампочка олар жасанды жарық көздері яғни жарық көздері екіге бөлінеді табиғи және жасанды жарық көздері ал енді жасанды жарық көздерінің өзі екіге бөлінеді олар жылулық шығаратын және люминсенцияланатын жылулық жарық көздері деген мысалы мынау бірінші суретте көрсетілген яғни жылулық жарық көздері дегеніміз ол жарықпен қоса жылуды да шығаратын жарық көздері яғни бізде мынау шам жанған кезде ол жарықпен бірге жылуды да шығарады иә мысалы вольфрамдан жасалған лампочка от жанған кезде олар жылумен бірге жарық та шығарады яғни бұл барлығы жылулық жарық көздері болып табылады ал енді люминсенцияланатын жарық көздері олар салқын жарық көздері болып табылады салқын яғни олар ешқандай жылу шығармайды тек қана жарықтың өзін шығарады ал бірақ жылуды да шығармайды бұндай жарық көздерін біз салқын жарық көздері деп айтамыз яғни геометриялық оптикада негізгі төрт заңмен танысайық оның біріншісі жарықтың түзу сызықты таралу заңы жарық біртехті мөлдір ортада түзу сызықпен таралады көлеңкенің пайда болуы жарықтың түзу сызық бойымен таралуының дәлелі болып табылады яғни жарықтың түзу сызықты таралу заңы бойынша жарық бір біртехті ортада түзу сызықпен таралады оның дәлелі көлеңкенің пайда болуы мысалы мына суретке қарайтын болсақ бізде мынау с ол жарық көзі жарық көзі сонда жарық көзінен келе жатқан толқындардың алдына біз қандай да бір мөлдір емес денені орналастыратын болсақ онда осы дененің артында көлеңке пайда болады яғни бізде мынау көлеңке яғни бұл жарықтың біртекті мөлдір ортада түзу сызықпен таралатынын дәлелдейді ал енді көлеңке дегеніміз не көлеңке дегеніміз мөлдір емес нәрсенің артында жарық түспейтін бөлікті біз көлеңке деп айтамыз мысалы мына суретте ағаш сонда мына ағаштың артына көлеңке пайда болып тұр иә ал енді егерде нүктелік жарық көзі болатын болса мына суретті қарайтын болсақ бізде мына эс ол нүктелік жарық көзі сонда нүктелік жарық көзінің алдына қандай да бір денен орналастыратын болсақ онда оның артында көлеңке пайда болады иә мынау бізде көлеңке ал егер жарық көзі үлкен болатын болса онда бізде екі көлеңке пайда болады яғни бізде мынау жарық көзі оның алдына қандай да бір денені орналастыратын болсақ онда мына жерде пайда болатын көлеңке ол толық көлеңке болып табылады ал мынау шетінде пайда болатын көлеңке ол жартылай көлеңке болып табылады мынау жартылай көлеңке тағы да ай мен күннің тұтылуы жарықтың түзу сызық бойымен таралуына мысал бола алады мысалы мына жерде қарайтын болсаңыздар ә, күннің өлшемі мынау айдың өлшеміне қарағанда үлкен болып тұр иә яғни бұл жерде ә, жартылай көлеңке мен толық көлеңке пайда болады яғни мына жерде пайда болатын көлеңке ол бізе толық моса, ама, көлінке, мау, бізде толық көлеңке болатын болса ал мына шетіндегі көлеңке мынау бізде жартылай көлеңке иә немесе шалай көлеңке яғни жарық біртекті ортада түзу сызықпен таралады екен оның дәлелі мөлдір емес дененің артында көлеңкенің пайда болуы ал енді екінші заң ол жарық шоқтарының таралуының тәуелсіздік заңы яғни жарық шоқтары бір бірімен түйіскенде олар бір біріне тәуелсіз таралады мысалы мына суретке қарайтын болсақ бұл жерде мына екі жарық көзі орналасқан иә мына бізде мына бірінші жарық көзі мына екінші жарық көзі болатын болса осы жарық көздерінен шыққан жарық сәулелері бір біріне тәуелсіз таралады яғни ешқандай әсер етпейді бір біріне бұл жарықтың тәуелсіздік заңы болып табылады үшінші заң ол жарықтың шағылу заңы жарықтың шағылу заңын біз келесідей тәжірибемен түсіндірейік яғни мынау қозғалатын дискке біз мына жарық көзін орналастыратын болсақ бізде мына жарық көзі және осы дискке біз қанайда бір ә, мөлдір денені орналастыратын болсақ онда жарық сәуле түскеннен кейін белгілі бір бағытта шағылады яғни бұл бізде жарықтың шағылу заңы ә, и біраз бөлігі мына жерде сынады мынау екінші суретке қарайтын болсақ ә, мына жерде айна иә yeah? айна сонда жарық сәулелер былай келді айнадан кейін шағылды яғни yani, мына а бұ, а ол түскен сәуле болатын болса мына б ол шағылған сәуле болып тұр яғни yani, мынау бізде айналық бет болатын болса осы мына түсу нүктесі сол түсу нүктесіне біз мынандай перпендикуляр тұрғызамыз сонда түскен сәуле түскен сәуле шағылған сәуле түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады яғни бізде мына перпендикуляр мен түскен сәуле арасындағы бұрыш ол альфа түсу бұрышы деп аталады ал мына перпендикуляр мен шағылған сәуле арасына бұрыш ол бетта шағылу бұрышы деп аталады жарықтың шағылу заңы бойынша түсу бұрышы түсу бұрышы альфа арқашанда шағылу бұрышына тең болады Альфа тең бетті. яғни жарықтың шағылу заңы түскен сәуле шағылған сәуле су нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықта жатады су бұрышы шағылу бұрышына тең түскен сәуле бізде мына суретке қарайтын болсаңыздар мынау бізде түскен сәуле солай ма мынау түскен сәуле түскен сәуле мынау шағылған сәуле және екі орта шекарасына тұрғызылған перпендикуляр бізде мынау барлығы бір жазытықта жатады су бұрышы шағылу бұрышына тең яғни бізде мына түсу бұрышы альфа шағылу бұрышы бетта яғни альфа тең бетта болады тағы да жарықтың шағылу заңын мынандай ә, көруімізге болады егер мынау бізде айналық бет болатын болса мынау mn деген айналық бет иә сонда мынау s жарық көзі болатын болса мына бізде жарық иә yeah? жарық көзінен келетін мынау сәуле бұл түскен сәуле болып табылады мынау бізде түскен сәуле ал мынау айналық бетке келгеннен кейін ол өзінің бағытын өзгертеді яғни таралу бағытын өзгертеді яғни мынау бізде шағылған сәуле болып табылады иә шағылған сәуле сонда осы түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бізде мынау перпендикуляр сонда перпендикуляр мен түскен сәуле арасындағы бұрыш су бұрышы альфа ал перпендикуляр мен шағылған сәуле арасындағы бұрыш ол бетта шағылу бұрышы деп аталады яғни жарықтың шағылу заңы түскен сәуле мынау бізде түскен сәуле және шағылған сәуле иә және түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады түсу бұрышы түсу бұрышы шағылу бұрышына тең болады яғни қанша градус бұрышпен түсетін болса сонша градуспен қайтады яғни бізде ына әрқашанда альфа тең бетта болады жарықтың шағылуы еке бөлінеді екен яғни бағытталған шағылу немесе айналық шағылу деп айтылады егер жарық сәулесі айналық бетке түссе ондай шағылуды біз айналық немесе бағытталған шағылу деп айтамыз мысалы мына суретке қарайтын болсаңыздар айналық шағылу көрсетілген яғни егер де жарық сәулесі айналық бетке түсетін болса айналық шағылу деп айтылады жарық сәулесі кедір бүдір болатын бетке түсетін болса иә кедір бүдір болатын бетке түсетін болса онда бұндай шағылуды біз шашыранды шағылу деп айтамыз немесе диффузиялық шағылу мысалы мына суретке қарайтын болсаңыздар шашыранды шағылу көрсетілген яғни бұл жерде жарық сәуле түсетін бет бізде кедір бүдір болып тұр иә егер кедір бүдір болатын бетке түсетін болса онда мұндай шағылуды біз шашыранды шағылу деп айтамыз төртінші заң ол жарықтың сыну заңы жарықтың сыну заңы бойынша яғни жарық бір ортадан екінші ортаға өткен кезде ол өзінің таралу бағытын өзгертеді бұл жарықтың сыну заңы деп аталады мысалы мына суретке қарайтын болсақ жарық бір ортадан екінші ортаға өтті яғни мынау бізде бірінші орта болатын болса мынау екінші орта яғни мысалы бірінші ортаны ауа дейтін болсақ екінші орта мысалы су немесе шыны болсын мысалы шыны сол кезде мынау жарық бір ортадан екінші ортаға өтті иә мынау бізде сонда түскен сәуле болады мынау түскен сәуле ал мынау сынған сәуле болды яғни таралу бағытын өзгертті яғни жарық бір ортадан екінші ортаға өткен кезде өзінің таралу бағытын өзгертті яғни мынау бізде түскен сәуле болатын болса мынау сынған сәуле ал енді мынау перпендикуляр иә түсу нүктесіне тұрғызылған мын перпендикуляр сонда түскен сәуле мен перпендикуляр арасындағы бұрыш мынау альфа түсу бұрышы деп аталады ал енді сынған сәуле мен мынау сынған сәуле перпендикуляр арасындағы бұрыш ол сыну бұрышы деп аталады яғни жарықтың шағылу заңы бойынша мысалы келесі суретте де көруге болады яғни жарық бір ортадан екінші ортаға өткен кезде өзінің таралу бағытын өзгертеді яғни жарықтың ә, сыну заңы бойынша мынау түскен сәуле түскен сәуле мынау сынған сәуле дұрыс па сынған сәуле және түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады түсу бұрышы синусының суну бұрышы синусына қатынасы екі орта үшін тұрақты шама суну көрсеткішіне тең болады яғни мынау альфа деген ол су бұрышы ал мына жерде гамма деген ол суну бұрышы болып тұр сонда мынау бізде түскен сәуле түскен сәуле сынған сәуле түсу нүктесіне тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады су бұрышы синусының яғни синус альфа иә бізде су бұрышы а суну бұрышы синусына қатынасы синус гамма осы екі орта үшін тұрақты шама сыну көрсеткішіне тең болады сыну көрсеткіші мына n жарықтың сунуын біз күнделікті өмірде көргенбіз егер қасықты суға салатын болсақ онда суда тұрған қасықтың бөлігі біраз сынған тәріздес болып көрінеді иә яғни жарықтың сыну заңы түскен сәуле сынған сәуле және екі ортаны бөлетін нүктеге тұрғызылған перпендикуляр бір жазықта жатады су бұрышы синусының Соны бұрышы синусына қатынасы екі орта үшін тұрақты шама сыну заңы болып табылады n тең синус альфа бөлінген синус гамма ал енді айналық шағылуға дәлел ол жазғық айна болып табылады жазғы айнадағы дененің өлшемі қандай болатын болса кескіннің өлшемі де дәл сондай болады яғни айнамен салыстырғанда денемен кескін бір біріне симметриялы яғни мынау бізде дене болатын болса дене мен айна арасындағы арақашықтық денемен айна арасына арақашықтық д болатын болса д онда айна мен кескін арасына арақашықтық ол f әрпімен белгіленді сонда дененің өлшемі қандай болатын болса кескіннің өлшемі де сондай болады яғни бізде мына д тең минус f. яғни бұл жерде д деген ол нәрседен айнаға дейінгі арақашықтық яғни мына арақашықтық бізде д ал f деген ол айнадан кескінге дейінгі арақашықтық екеуі бір біріне тең болады ал енді сфералық айна тоқталатын болсақ сфералық айна сфералық беттермен шектелген айналар сфералық айналар ойыс және дөңес болып екіге бөлінеді яғни мынау көріп тұрған суреттегі айналар ол сфералық айналар иә бірінші жоғарыдағы сурет ол дөңес айна болып табылады дөңес айна ал мынау екінші сурет ол ойыс айна болып табылады яғни сфералық айналардың өзі екіге бөлінеді мысалы мынау суреттегі айна ол дөңес айна болып есептеледі иә ал мынау бізде ойыс айна ал енді ой сайна мен дөңеес айнада кескін қалай пайда болады соған тоқталайық бас оптикалық оське параллель келген сәулелер ой сайнадан кейін шағылып фокус арқылы өтеді мысалы мына суретте қарайтын болсақ бізде мына ой айна мына ой айна болып табылады сонда мынау бізде бас оптикалық ось бас оптикалық ось сонда бас оптикалық оське параллель келген сәулелер мысалы мынау сәуле бізде параллель келді и оптикалық оське параллель келді одан кейін айнадан кейін шағылып былай фокус арқылы өтті оптикалық оське параллель келетін сәулелер әрқашанда фокус арқылы өтетінін білуіміз керек яғни мынау бізде сәуле оптикалық оське параллель келді иә одан кейін айнадан кейін шағылып былай фокус арқылы өтті мына жерде дәл сондай оптикалық оске параллель келген сәуле айнадан кейін шағылып фокус арқылы өтті былай яғни бұл ә, сәулелерді салу үшін керекті шарттардың бірі яғни оптикалық оське мынау бізде оптикалық ось дұрыс па оптикалық оське параллель келген сәуле екі сәуле бізде параллель келді одан кейін айнадан кейін шағылып фокус арқылы өтті иә яғни оптикалық оське параллель келген сәулелер фокус арқылы өтеді ал енді екінші оптикалық центр арқылы өткен сәулелер айнадан кейін шағылып қайтадан оптикалық ось арқылы қайтады яғни бізде мына ол, ол оптикалық центр болып табылады сонда осы оптикалық центр арқылы өтетін сәулелер былай өткен сәулелер айнадан кейін шағылып осы оптикалық центр арқылы қайтадан қайтады мысалы мына жерде қарайтын болсақ қызыл түстегі былай оптикалық центр арқылы өтті айнадан кейін шағылып тағы да сол оптикалық центр арқылы қайтады ал енді келесі фокус арқылы өткен сәулелер айнадан кейін шағылып бас оптикалық оське параллель кетеді яғни бізде мына ф деген ол фокус мына ф фокус болып табылады ал мынау о бізде оптикалық центр иә сонда фокус арқылы өткен сәулелер мынау бізде фокус арқылы өткен сәуле айнадан кейін шағылып оптикалық оське параллель кетеді яғни yani, мынау бізде оптикалық ось дұрыс па осы оптикалық оське параллель кетеді яғни yani, мынау суретте де қарайтын болсақ мынау екінші сәуле былай фокус арқылы өтті иә yeah, фокус арқылы өткеннен кейін ол айнадан кейін шағылып оптикалық оське параллель кетеді яғни yani, осы сәулелерді пайдалана отырып біз ой айнада кескін алайық егер дене бірінші кезекте мынау о деген ол оптикалық центр дұрыс па оптикалық центрдің сыртында орналасатын болса мынау аб деген ол дене сонда дене оптикалық центрдің сыртында онда біз бағана айттық оптикалық оське параллель келген сәуле былай параллель келеді ол фокус арқылы өтеді деп айттық иә яғни параллель келген сәуле мынау бізде параллель келген сәуле фокус арқылы өтеді былай фокус арқылы өтті ал линзаның центр арқылы өтетін сәуле центр арқылы қайтады дұрыс па сонда екі сәуле қиылысқан жерде бізде кескін пайда болады яғни мына жерде қиылысты сонда бізде мынау а бір б бі деген ол кескін кескін сонда кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ денемен кескін төңкерілген болып тұр иә яғни мына жерде стрелка жоғары қарап орналасқан болса ал мына жерде стрелка төмен қарап орналасқан яғни төңкерілген кішірейген шын болады яғни егерде зат оптикалық центрдің сыртында орналасатын болса кескін шын төңкерілген кішірейген болады екен яғни мынау бізде оптикалық центр яғни дене оптикалық центрдің сыртында орналасқан иә сыртында орналасатын болса онда мынау бас оптикалық оське параллель келген сәуле айнадан кейін фокус арқылы өтеді деп айттық оптикалық центр арқылы өтетін сәуле оптикалық осьпен қайтадан шағылады сонда екі сәуле мына жерде қиылысты яғни кескін мына нүктеде пайда болды иә сонда кескін шын төңкерілген және кішірейген болады екен ал енді егер дене оптикалық центр мен фокустың арасында орналасатын болса яғни мынау бізде дене фокус пен оптикалық центрдің арасында орналасқан сонда бағана айттық оптикалық ось болатын болса мына оптикалық ось ош. оптикалық оське параллель келген сәуле айнадан кейін шағылып фокус арқылы өтеді деп айттық иә яғни фокус арқылы былай өтті ал енді оптикалық центр арқылы өтетін сәуле оптикалық центр арқылы былай қайтады яғни бізде мынау а б бір деген ол бізде мына кескін болып тұр иә кескін сонда мынау дененің өлшемімен кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ кескін төңкерілген үлкейтілген және шын болады яғни егер де зат оптикалық центр мен фокустың арасына орналасатын болса мына фокус пен оптикалық центрдің арасын орналасатын болса онда бағанағы екі сәулені жүргіземіз иә оптикалық оське параллель келген сәуле фокус арқылы өтеді былай фокус арқылы өтті оптикалық центр арқылы өтетін сәуле оптикалық центрмен қайтады деп айтты сонда екі сәуле қиылысқан нүктеде бізде мына жерде кескін пайда болды кескін үлкейген төңкерілген және шын ал енді егер дене айна мен фокустың арасында орналасатын болса мынау бізде фокус иә деген ол фокус сонда мынау айна мен фокустың арасында мына дене орналасқан а б деген ол бізде дене болып тұр сонда оптикалық оське параллель келген сәуле фокус арқылы өтеді деп айттық былай фокус арқылы өтті және центр арқылы өтетін сәуле центр арқылы қайтады сонда сәулелерді былай арт жақтарын былай жалғастырып жалғастырған кезде мына нүктеде олар қиылысады екен яғни кескін мына жақта пайда болды солай ма яғни айнаның арт жағында пайда болды егер айнаның артында пайда болатын болса кескін жалған болады сонда дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстырайық мынау бізде дене мынау кескін болып тұр сонда кескіннің өлшемі үлкейтілген тура және жалған болады екен егер дене фокус пен айнаның арасында орналасса яғни фокус пен айнаның аралығында орналасқан кезде жалған тура және үлкейтілген болады оларды біз қалай анықтадық яғни бас оптикалық оске параллель келген сәуле фокус арқылы өтеді деп айтқан едік дұрыс па фокус арқылы өтті оптикалық центр арқылы өткен сәуле оптикалық центр арқылы қайтады деп айттық сонда мына нүктеде олар қиылысты сонда кескін үлкейген тура және жалған болады ал енді дене фокуста орналасатын болса мына ф деген бізде фокус. иә мына ф деген сонда дене мына жерде орналасқан фокустың үстінде ол кезде бас оптикалық оске параллель келген сәуле фокус арқылы өтеді деп айттық сонда сәуле келді да былай оған симметриялы былай кетті мына ол екі сәуле қиылысқан жоқ иә егер арт жақтарында былай жалғастыратын болсақ ол екі сәулелер қиылыспайды яғни дене фокуста орналасатын болса онда кескін пайда болмайды яғни егерде фокустың үстіне орналасса онда бейне болмайды ал енді дөес айнада қалай болады дөес айнада параллель түскен сәулелер шашырайды яғни мына жерде қарайтын болсаңыздар мынау бізде дөңесі айна сонда сәулелер былай келді келгеннен кейін ол сәулелер айнадан кейін былай шашырайды екен иә сәулелер келді да олар шашырады ал бірақ та осы сәулелердің былай арт жақтарын былай жалғастыратын болсақ ол сәулелер мына нүктеде қиылысады екен яғни бұл бізде фокус деп аталады ал енді дөңесі айнада кескін алу үшін оптикалық оське параллель келген сәуле айнадан кейін былай шағылады ал енді оптикалық центр арқылы өтетін сәуле ол да былай арқа қарай шағылады иә бірақ арт жақтарын блай жалғастыратын болсақ сәулелердің арт жақтарын иә онда олар мына нүктеде қиылысады екен сонда мына жерде кескін пайда болды яғни yani, дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстырайық мынау бізде дене болатын болса егерде дөңес айна болатын болса дөңес айнада онда кескін жалған болады тура және кішірейген болады екен яғни дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ мына дененің өлшемі мына кескіннің өлшемі сонда кескін кішірейген тура және жалған болады екен дене екі еселенген фокустың сыртына болса иә яғни мынау екі еселенген фокус деген ол бізде мынау оптикалық центрдің сыртына болатын болса егер де мынау дене оптикалық центрдің сыртына орналасса онда кескін кішірейген төңкерілген болады екен иә ал егер де дене оптикалық центр мен фокустың арасына орналасқанда онда мына кескін төңкерілген үлкейтілген шын болады екен иә яғни фокуста орналасқан болса онда кескін болмайды деп айттық ал егер оптикалық центрде орналасатын болса онда дененің өлшемімен дененің өлшемі мен кескіннің өлшемдері бірдей болады ал енді линзаларға тоқталайық линза дегеніміз сфералық беттермен шектелген мөлдір денені линза деп атаймыз линзаның екі түрі бар дөңгес линза және ойс линза мынау суретке қарайтын болсақ бізде дөңес линза мен ойыс линза көрсетілген де мынау линзаның екі жағы да дөңес болатын болса ол екі жақты дөңес линза болып табылады яғни бізде мынау бірінші суретті қарайтын болсақ бізде мына линзаның екі жағы да дөңес иә екі жағы да дөңес сондықтан да бұл екі жақты дөңес болып табылады екі жақты дөңес линза ал егер бір жағы жазық болатын болса онда ол линзаны біз жазық дөңес деп айтамыз жазық дөңес яғни мынау екінші суретте линзаның бір жағы былай жазық болып тұр ал екіншісі дөңес болып тұр иә бұл жазық дөңес линза болып табылады ал үшінші мына үшінші ол дөңес ойыс линза болып табылады яғни мына жер ойыс болып тұр иә ойыс мына жер дөңес болып тұр яғни дөңес ойыс линза болады екен ал мына ойыс линзаның түрлері төртінші суретте қарайтын болсақ екі жағы да ойыс болып тұр иә мына екі жағы да ойыс яғни бұл екі жақты ойыс линза болып табылады төртінші сурет ол екі жақты ойыс ал бесінші суретті қарайтын болсақ бір жағы жазық иә яғни жазық ойыс болады жазық ойыс линза болып табылады екен мынау бес ал алтыншы сурет ол дөңес ойыс линза иә әрі дөңес әрі ойыс линза сонда осындай дөңес және ойыс линзалардың осындай түрлері бар екен яғни мынау үшеуі ол бізде дөңес линза иә дөңес линза ал мынау үшеуі бізде ойыс линза болып табылады яғни ойыс және дөңес болып линзаларды екі бөлуімізге болады ал егер де жарық көзінің алдына дөңес линзаны орналастыратын болсақ жарық сәулелерінің алдына біз дөңес линзаны орналастыратын болсақ бізде мынау екі жақты дөңес линза болып тұр иә сонда екі жақты дөңес линзаны орналастырған кезде линзадан кейін сәулелер бір нүктеде былай жиналады екен линзадан кейін сәулелер бір нүктеге жиналады мына нүкте ол нүктені біз фокус деп айтамыз яғни сәулелер жиналатын нүктені фокус деп айтамыз яғни дөңес линзадан кейін сәулелер бір нүктеге жиналады яғни дөңес линзаны біз жинағыш линза деп айтамыз яғни дөңес линза жинағыш линза болып табылады ал егер ойыс линзаны орналастыратын болсақ жарық сәулелерінің алдына онда ойыс линзадан кейін сәулелер жан жаққа шашырайды екен яғни ойыс линза ол шашыратқыш линза болып табылады шашыратқыш линза ал егер ә, жинағыш линзаның алдына денені орналастыратын болсақ бізде мынау ортада тұрған бұл жинағыш линза болып тұр иә яғни жинағыш линза ал мынау дене сонда дененің биіктігін кішкентай аш дейтін болсақ мынау кішкентай аш дегеніміз ол дененің биіктігі ал мына жерде линзадан кейін кескін пайда болды иә мына бізде кескін кескін сонда мына үлкен аш бізде кескіннің биіктігі болады кескіннің биіктігі сонда денеден линзаға дейінгі арақашықтықты біз д әріппен белгілейміз ал линзадан кескінге дейінгі арақашықты F әріппен белгілейміз F. яғни yani, бұл жерде д деген ол денеден линзаға дейінгі арақашықтық сонда мынау бізде дене сонда осы денеден линзаға дейінгі арақашықты біз мына д әріпіпен белгілейміз ал F деген ол линзадан кескінге дейінгі арақашықтық сонда мынау бізде кескін кескін сонда осы линзадан кескінге дейінгі арақашықтық бізде мына ф болып тұр иә ф ал кішкентай аш деген ол дененің биіктігі ал үлкен аш ол кескіннің биіктігі жұқа линзаның формуласын жазатын болсақ ол келесі формуламен анықталады яғни бір бөлінген ф тең болады бір бөлінген д қосылған бір бөлінген f яғни бұл жерде мына д дегеніміз не болды линзадан кескінге дейінгі арақашықтық яғни бізде мынау д линзадан кескінге дейінгі арақашықтық осы формадағы мына жердегі д дегеніміз ол денеден линзаға дейінгі арақашықтық ал мынау ф дегеніміз ол линзадан кескінге дейінгі арақашықтық солай ма линзадан кескінге дейінгі арақашықтық үлкен ф дегеніміз ол фокс фокус арақашықтық ал енді линзаның сыттық ұлғайтуы деген форма бар ол г әріппен белгілейміз г тең үлкен х бөлінген кішкентай немесе мынадай ф бөлінген д деп жазуға болады бұл линзаның ұлғайтылуы ал енді линзаның оптикалық күшіне тоқталатын болсақ линзаның оптикалық күші д бір бөлінген F формасымен анықталады оның өлшем бірлігі диоптрия диоптрия болып табылады бұл жерде д деген ол линзаның оптикалық күші ал енді линзада кескін алуға тоқталайық сонда мынау ортасына орналасқан бізде ол жинағыш линза болып тұр иә мынау f бізде фокус арақашықтық мынау 2 f екі еселенген фокус бұнда F, екі f сонда мынау линзаның оптикалық центрі болатын болса оптикалық центр арқылы өтетін сәулені мынау түзу сызықты біз линзаның бас оптикалық осі деп айтамыз яғни линзаның бас оптикалық осіне параллель келген сәулелер линзадан кейін сынып фокус арқылы өтеді яғни бізде мынау сәуле оптикалық оське параллель келді линзадан кейін сынып фокус арқылы өтеді екінші сәуле линзаның центрі арқылы өтетін сәуле сынбай өтеді фокус арқылы өткен сәуле линзадан кейін оптикалық оське параллель кетеді яғни yani, осындай үш сәулені жүргізу арқылы немесе екі сәулені арқылы біз линзаны кескін алуымызға болады ал енді егер дене екі еселенген фокустың сыртында орналасатын болса онда кескін қалай болады сонда мына суретті қарайтын болсақ бізде ә, жинағыш линза мынау ф деген фокус мына екі еселенген фокус сонда мына дене мынау бізде дене екі еселенген фокустың сыртында орналасқан яғни бізде мынандай шарт орындалу керек яғни дене екі еселенген фокустың сыртында орналасатын болса онда мына жерде кескін кішірейген төңкерілген шын болады екен яғни біз баған айтқан сәулелерді жүргізейік яғни оптикалық оське параллель келген сәуле бізде мына оптикалық оське параллель келген сәуле дұрыс па линзадан кейін сынып фокус арқылы өтеді деп айттық иә мына фокус арқылы өтті ал енді линзаның центр арқылы өтетін сәуле сынбай өтеді деп айттық сонда осы екі сәуле қиылысқан нүктеде бізде кескін пайда болады сонда мынау дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ кескін төңкерілген шын және кішірейген болады ал енді егер дене екі еселенген фокустың үстінде орналасатын болса яғни д тең екі болатын болса суретіен салайық яғни бізде мынау бас оптикалық ось иә фокустарды белгілейік фокус екі еселенген фокус, фокустар дұрыс па мына ф деген ол фокус болып тұр екі ф екі еселенген фокус Ол сонда ортасына біз жинағыш линзаны орналастыратын болсақ жинағыш линза онда дене екі еселенген фокуста орналасқан яғни екі еселенген фокус деген бізде мынау сонда дене мына жерде орналасатын болса онда кескін қалай пайда болады яғни денені екі еселенген фокусқа орналастырдық ол кезде оптикалық оське параллель келген сәуле линзадан кейін сынып былай фокус арқылы өтеді деп айттық фокус арқылы өтеді осыны дәлелдейік енді яғни оптикалық оське параллель келген сәуле линзадан кейін өтіп былай фокус арқылы өтеді центр арқылы өткен сәуле сынбай өтеді сонда екі сәуле қиылысқан нүктеде бізде кескін пайда болады сонда кескін екі ефте пайда болды дұрыс па сонда дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ мынау бізде дене ал мынау кескін сонда дененің өлшемі мен кескіннің өлшемі бірдей болады екен бірақ кескін төңкерілген шын бірақ өлшемдері бірдей болады яғни егер дене екі еселенген фокуста орналасатын болса дененің өлшемі мен кескіннің өлшемі бірдей болады ал егер дене фокус пен екі еселенген фокустың арасында орналасатын болса онда кескін қалай болады соған тоқталайық яғни мына суретті қарайтын болсақ бізде мынау дене дене фокус пен екі еселенген фокустың арасында орналасқан иә онда оптикалық оське параллель келген сәуле линзадан кейін өтіп фокус арқылы өтеді деп айттық иә ал линзаның центрі арқылы өтетін сәуле сынбай өтеді деп айттық сонда екі сәуле қиылысқан нүктеде бізде мына жерде кескін пайда болады сонда кескін денемен салыстыратын болсақ үлкейген төңкерілген және шын болып тұр иә яғни егерде дене фокус пен екі фокустың арасында болатын болса онда кескін төңкерілген үлкейген және шын болады ал егер дене фокуста орналасатын болса яғни бұл жерде мына дене фокустың үстінде орналасып тұр солай ма мынау бізде дене фокуста орналасқан ол кезде кескін қалай болады яғни yani, оптикалық оське параллель келген сәулелер линзадан кейін сынып фокус арқылы өтеді Яғни, yeah, like, фокус арқылы өтті одан кейін екінші сәуле линзаның центрі арқылы өтеді яғни yani, екі сәуленің былай арт жақтарын жалғастыратын болсақ онда олар қиылыспайды деген. яғни yani, егер дене фокуста орналасатын болса дене фокуста орналасатын болса онда кескін пайда болмайды ал егер дене фокус пен линзаның арасында орналасатын болса мынау бізде жинағыш линза егер дене фокус пен линзаның арасында орналасатын болса мынау бізде фокус иә мынау линза соның арасында егер дене орналасатын болса онда кескін қалай пайда болады екен яғни yani, оптикалық оське параллель келген сәуле линзадан кейін сынып фокус арқылы өтеді деп айттық ал линзаның центрі арқылы өткен сәуле сынбай өтеді иә егер осы сәулелерді былай арт жақтарын жалғастыратын болсақ ол сәулелер арт жақтан жалғастырған кезде қиылысады екен сонда мына жерде бізде кескін пайда болды яғни екі еселенген фокустың сыртында пайда болды кескін дұрыс па сонда мынау кескін бізде ал мынау дене сонда дененің өлшемі мен кескіннің өлшемін салыстыратын болсақ кескін жалған болады үлкейген және тура яғни линзада осы сәулелер арқылы біз кескінді алуымызға болады яғни оптикалық оське парал... параллель келген сәулелер параллель келген сәуле әрқашанда фокус арқылы өтеді лизадан кейін ал лизаның центрі арқылы өткен сәуле ол сынбай өтеді сонда егер осы сәулелер қиылысатын болса кескін пайда болады егер қиылыспайтын болса кескін пайда болмайды яғни бұл жерде дененің орналасуына байланысты кескіннің пайда болуы яғни дене фокуста орналасқан болуы мүмкін иә екі еселенген фокуста немесе фокус пен екі еселенген фокустың арасында болуы мүмкін яғни соған байланысты кескіннің өлшемі де үлкен үлкейген кішірейген немесе өлшемдері бірдей болады ал енді шашыратқыш линзаны алатын болсақ Bizde, ма, Sonда, ма, Sonда, ма, бізде мынау шашыратқыш линза иә сонда бас оптикалық ось сонда мынау бізде фокус мына екі еселенген фокус болатын болса Фокс, ф екі ф екі ф сонда дене мысалы мына жерде орналасатын болса онда шашыратқыш линза болған кезде бас оптикалық оське параллель келген сәуле былай сыртқа қарай шашырайды ал линзаның центр арқылы өтетін сәуле сынбай өтеді былай сонда екі сәулені былай мынау шашыраған сәуленің былай арт жақтарын былай жалғастыратын болсақ мына жерде екі сәуле қиылысқан болады екен иә сонда мына жерде кескін пайда болады яғни шашыратқыш линзада кескін жалған тура және кішірейген болады ал енді көзге тоқталатын болсақ көз ол оптикалық жүйе болып табылады көздің қалыпты жағдайдағы да көру қашықтығы 25 бес сантиметр негізі көз арқылы кескі мына торламада пайда болады торламада ал егерде ол торламаның артында немесе торламаның алдында пайда болатын болса онда жақыннан көргіштік және алыстан көргіштік кемшіліктері басталады осы кемшіліктерді жою үшін біз линзаларды қолданамыз яғни жақыннан көргіштік дегеніміз не жақыннан көргіштік дегеніміз яғни қалыпты адамда кескін мынау торламада пайда болатын болса мына торлама онда жақыннан көргіш адамда ол торламаның алдында пайда болады яғни сәулелер көзге келгеннен кейін мынау егер осы сәулелер торламаның алдында жиналатын болса мына нүктеде осы торламаның алдында пайда болатын болса онда бұл жақыннан көргіштік болып табылады ал егерде сәулелер торламаның арт жағында жиналатын болса бұл алыстан көргіштік болып табылады енді осы кемшіліктерді жою үшін біз линзаларды қолданамыз яғни жақындан көргіш адамның көзіне шашыратқыш линзаны линзаны қойған кезде яғни мына жерде жиналатын сәллелер торламаға дейін жетіп барады иә мына жерде жиналады яғни жақыннан көргіш адамды кескін торламаның алдында пайда болады осы кемшілікті жою үшін біз шашыратқыш линзаны қолданамыз ал енді алыстан көргіш болатын болса алыстан көргіш иә алыстан көргіш адамда торламаның арғы жағында пайда болады кескін бұл кемшілікті жою үшін біз жинағыш линзаны қолданамыз яғни мынау бізде жинағыш линза оқушылар осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет егер сабақ ұнаған болса мына төмендегі комментарийға өз ойларыңызды жазып қалдырыңыздар